Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Самурай Кинг. Қалайсыздар, достар? Бүгінгі видеода өздеріңіз көріп тұрғандай, заданияны орындайтын боламын. Короче, тек қана снайпермен топ бір алу керек. Менде үш мүмкіндік бар. Егер мен оны орындай алмайтын болсам, тегін проверка өткіземін бір күн бойы. Көп сөйлеп уақыт алмай ақ қояйын. Видео өте қызықты болды, соңына дейін қарап кетіңіздер. Ал ендеше кеттік, поехали, let's go! Навык пен киімді дұрыстап алдық. Ендеше рейтинг қосайық. Ох, рейтингте тұр екен ғой. Давай онда ше, бастайық. Так, достар, біз рейтингке кірдік. Енді қай жерге түсетінімізді шешіп алайық. Так, тек қана снайпермен топ бір алу енді қиын болар. Сол жаққа бір қараймыз, оң жаққа бір қараймыз, түсетін жерді іздейміз. Так, да, факториге түсейік. Да, кеттік, факториге түсейік. Так, бізде снайперка табу қиын болады, сол себепті мына жерде фамас. Ох, мына ақшаларды жинап алайын, ақшаларды жинап алайын. Дүкенде карик бар, карик алып алу керек. Еще бір ме, екі ме көтеріліп тұрады ғой сол. Ох, бля, мина, минаны алайын, қазір керек болып қалар. Так, қасымда ешқандай ботқа бастар жоқ, сол себепті ақшаларды жинайық. Ох, бә, юмпи! Осындайда юмпи түседі ғой, бә, бар ғой. Әшейінде түспейтін юмпилер осындай жерде жүреді ғой. Так, мынау не тағы? Ох, касса! Касса қайта жақсы болды, қасыма біреу келсе, басынан тыңқ еткізетін. Карик неше теңге еді? 400 теңге ме, 200 теңге ме? Қазір қарайық. Так, карик, карик. О, карик 400 теңге, еще екіге көтерілген, иә, базар жоқ. Тез тез монеталарды жинап алайын жан жақтағы. Бә, мына жерде, ох, бә, ботқа бастар. Ох, оп, бля, неге мынау кнопка? Видеоны көріп отырған адамдар «Атсай, долбоеб, атсай» деп жатқан шығар. Ә, сен, ей, екі ақ қалды, нахуй. Оппа, бля, бір ақ қалды. Соның өзінде бір 63 ақ урон кетірдік. Так, не болса да дүкенге жетіп алу керек. Бірінші бір карик оғымен сатып алу керек. Опа, так, келе жатыр ма? Не істеп жатыр? Жоқ, мен ой, қашып кетесің ғой. Короче, қазір да карик сатып алайын, оғын алайын. Не, тағы бір шаг естіліп жатыр ма? Ох, бә, мынау келе жатыр екен ғой, мина. Так, былай секіреміз, секіреміз. Ох, блин, зажимчик деші. Короче, аптечка жеп алайын, хотя бы екі писигім бар. Блин, кариктен басқа амал жоқ. Мә саған, бля, оқтап болмайды. Мә саған, ёшкин! Мә, мынаны қарасаңдаршы, бронежилет бычытын шығарып тастады ғой. Бля, не деген оқ ше? Криса, блин, бірінші катка бос кетті, иә. Так, ана навыктар болмайды екен. Нормальный навык, нормальный киім ауыстырып алып, қайтадан шығамыз. Мына, короче, осы жолы бар ғой, топ бір алмасам, онда топ бір алмаймын деген сөз. Сразу өткізіп жібересің ғой, а то ана жерде бос сөйлеп тұрдым. Осы жолы факториге түсудің қажеті жоқ, бә, бар ғой. Қазір бір нормальный жерге түсіп алайық. Так, Бимасаки стрипке келдік. Ох, ақшаны алып алайық, мына жаққа барайық. Так, мына жерде мини узи. О, мини узи керек қой олар, айтпақшы. Так, мына жақта керек, мыналар керек. Осылай барамыз, былай барамыз да. Ох, бля, не болды? Былай барамыз, былай барамыз. Ей, бә, телефон қатып жатыр, немене, бәле? Мини узи тастай салайын, керегі жоқ. Так, мына жерде мынау басқа керек. Ох, бә, Томсон алып кетті, тастап жіберейік, керек емессің сен деп қоясың ғой. Короче, былай барайық. Варгашканың басында осы болатын еді ғой, бә, бар ғой. Осындай да болмайды ғой, хотя бы сковородка бар екен. Келетін крысаларды көтімді қорғайды. Так, мына жерден нормальный екінші уровеньдегі шлем. Мына жерде А 94, бұл керегі жоқ. О, фамас, бұл да керегі жоқ, тастап жіберейік. Так, мына жерде карик, карик аламыз, оқ аламыз. Енді снайпердің оғын іздеу ғана қалды. Мә, мынаның біреуінің орнына чип сатып алуым керек те, үшке көтеріп алатын нормально. О, амрес керек болып қала ма екен? Давай, керек болып қалатын шығар, ала салайын. Оғын ала. Оқ, оқ алмай қалма, не істеді? Ала салайық. Ал енді ботқабаздарды іздеу ғана қалды. Мә, Бимасаки жақта адам дейді, атысып жатыр ғой. Кеттік, мына барайық. Так, мына жерден, о, через стенка. Мә, мына аирдропта авион болса екен, авион болса екен, ема, авион болса екен. Блин, осындайда свд шығады ғой. Ох, бля, мына ботқабастар қашан шығады екен? Ол біреуі біреуін өлтіріп үлгерді. Бля, не деген шықпайтын адамдар? Қайда мыналар? Мә, ишакты айтсаң, құлағы көрінеді дейді. Бас, бля, басын бермейсің ба? Мә, онда көтіне зажим. Тағы бір зажим. Тағы бір зажим. Бля, мына ұйықтап қалған ақ. Хотя бы килл болды ғой, жақсы болды, кеттік. Мына мынаның әдемілеп ақша алады ғой. Так, ақшаны толтырып алайын, сосын барып нормальный заттар алып алайық. Такс, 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 пойдет, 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 пойдет. Мынау керек емес, керек емес, керек емес. Гроза икс шығады осындайда. Мә, МП 40 дегендер осындайда шығады ғой алдынан. Еба, ястреб двухсотка, бәрі осындайда шығады ғой. Немене, пәле? Ох, бә, бір ботқа басып кетіп жатыр ғой. Кеттік, ана артына барып өлтіріп кетейік, прессовать етіп. Такс, мына жерде, о, не кетіп бара жатыр ғой. Такс, асықпай күтіп отырайын. Отыр, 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 отсай, отсай, анан сейін. Ей, қозғалма, қозғалма, анан сейін, қозғалма. Мә, 101. Енді, енді, ой, ой, через стенка, через стенка, через стенка. Ой, карек қой мынау, ана сейін. Әкел через стенканы. Мә, қазір мен атам дегенше, ой, бля, кетіп қалды ма? Мә саған онда. Алдынан барып күтіп алайық. Такс, мына жерден шыға ма екен? Амбразиямен басынан тығып жіберейін. Қайда кетіп қалды? Жерге кетіп қалды ма? Ох, ба, ана жаққа дейін кетіп жатыр ғой. Желаяқ қой мынау. Қазір мына есіктен шықсын, басынан тығып жіберейін. Қойшы, мына есік жоқ па, не? А, ана кетіп жатыр ғой. Ох, бля, кнопка не болды мына жерге? Өйт, да, жоқ болып кетті ғой. Е, жарайды, былай зонаның сыртымен айналып барайын, өйткені маған топ бір керек. Так, мына жерде дрон жіберейік. Мына жерде адам бар ма екен? Ей, адам көріп тұрмын. Жіберме, жіберме. Жіберсем, менің қайда екенімді біліп қояды. Такс, былай шығайық, тастың артына жетіп алайық. Мен көрмей тұрғанда. Сені көрмей тұр ма екен? Ай, көріп қойды, иә. Такс, бір зажим. Үй, тимей қалды. Карекпен, ох, ох, мә, мә, ашылмай ма, немене, бәле мынауын? Такс, о, стенка қойып қойды, иә. Асықпайық. Такс, граната лақтырып жіберейік. Бүйтесіңдер, менен үйреніп алыңдар. Гранатаны аласыңдар да, секіріп тұрып басына жібересіңдер. Үш, мынау жетіп келатыр ғой. Ана сен, немене, бәле мынау? Паблин ба, немене, бәле? Тацуя толған бойда амрезбен сразу раш жасап тастау керек қой мына, короче. Раш, сылқ, бейби. Е, мынау не, қалай өлмей қалды? Әлі, мынау не деген бала өзі? Қазір, опа, опа, сылқ, бейби. Ох, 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 бәлә. Не болып кетті? Паблин ба, немене, бәле мынау? Ер кезегі үш деген, мына үшіншісінде айырып алу керек, короче. Так, лов, лов болып жатыр ғой, короче, кеттік, мына үшінші катка нормально ойнайық. Ешкім түспейтін жер, бір әдемі починкке түсіп алайын. Ешкім түспейтін шығар. Нормально, нормально ақшалар жинап, нормально, нормально давить етіп, лут алып алғаннан кейін барып крысовать етіп жүріп топ бір алып алу керек осыда. Такс, ақшаның үстіне түсейін. Мына видео тым ұзақ болып кетті ма, әлде қысқарту керек пе еді? Такс, осылай жүрейік. Тез, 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 тез лут жинап алайық. Еба, дым жоқ қой мына жақта. Қазір ана сені өлтіріп тастадым ананы. Так, мынау енді қашан келеді екен мына лутын тонауға? Лутын тонауға қашан келеді? Немене, бәле, келмей ма? Келмесе, келмей ақ қойсын, ана сен. Чё за хуйня, нахуй? Өйт, бля, біткен жерім осы ма? Анан, ан, бассай. Эх, бля. Бассай, анан, бассай, атсай, атсай. Ай, дауын не қуып жатыр телефон? Мәз, мә, о, о. Чё за хуйня, нахуй? Короче, мен бұл заданиені орындай алмадым. Маған өте қиынға соқты. Сондықтан 2 наурыз күні, субботада, менің стримімде тегін проверкалар өтетін болады. Видеоны соңына дейін қараған жандарға мың да бір рахмет. Ендеше бәріне чао!